Референдумға санаулы күндер қалды. Осы орайда Петропавлда АЭС құрылысы бойынша халыққа ақпараттық түсіндіру жұмыстары белсенді жүргізіліп жатыр. Жастар ресурстық орталығының волонтерлері алдағы маңызды науқанға қатысты үгіт-насихат материалдарын таратуды жалғастыруда. Еріктілер қоғамдық орындар мен сауда орталықтарында тұрғындарға парақшалар таратып жатыр. Бүгінге дейін олар 8000-нан астам ақпараттық материал таратқан. Айта кетейік, жастар ресурстық орталығының волонтерлері үгіт-насихат жұмыстарын аптаның соңына дейін жалғастырмақ. В торговом доме Достык Мол мы уже... Достық сауда орталығында біз 5-ші апта алдағы референдум бойынша түсіндіру жұмысын жүргізіп жатырмыз. Әр дүйсенбі сайын біз мұнда дауыс беру шарттарын қайда бару керектігі жазылған парақшалар таратамыз. Сондай-ақ мұнда QR-код арқылы алдағы маңызды науқан туралы толық ақпарат алуға болады. Біз парақшаларды барлық сауда үйлерінде. Адамдар көп шоғырланады.